Ассаламу алейкум, эфирде эксклюзив бағдарламасы және мен оның жүргізушісі Талғат Уәли. Бүгін бізде қонақта Астана халықаралық ғылыми орталығының саяси әлеуметтік және тарихи зерттеу институтының директоры, профессоры Бурханов Камал Низамұлы Мырза. Ассаламу алейкум, арнамызға қош келдіңіз. Сізге алғашқы сұрақ осы Түркия мен Ресей бейбіт келіссөздер алаңы ретінде Астананы таңдап отыр. Бұның мәнісі неде? Әңгімені осыдан бастасақ. Сирия өте бір түрлі түсті ұлттардан, түрлі түсті діннің уәкілдерінен тұратын тарихи мол үлкен мемлекет. Ал енді ол жерде мәселен солтүстік Сирия жақта, мәселен Иракқа деген Түркияның шекарасында түрк халқы тұрады. Баяғы түрктің территориясы болды, баяғы Осман империясының территориясы болды. Көптеген түрк халқы тұрады ол жерде. Енді ол өмір бар, бауырлары анекта қырылысып жатыр, соғысып жатыр түрк моральдық тұрғыдан, кейде материалдық тұрғыдан оларға пана болып көмек көрсетіп жатқан жағдай бар. Сонымен қатар Россия Башар Асадқа өкіметі көмектесіп жатыр. Сонымен қатар ол жерде Иран да бар, өйткені шииттерге көмектесіп жатыр. Ол жерде Сауд Арабия мен Катар бар, олар сунниттерге көрсетіп жатыр, көмектесіп жатыр. Сондықтан осы ең оптималдық ол жерде енді біздің елбасымыздың беделін еске ала отырып, осы мүмкіндіктерін еске ала отырып, осы Астанада осы конфликтке қатысып жатқан уәкілдер Астанада келіп мәміле жасаса. Ол жерде біздің елбасымыз Путинмен де жақсы, Ресеймен де жақсы, Эрдоғанмен, Түркиямен де біздің қарым қатынасымыз өте жақсы, жақын. Біз енді басқа мемлекеттермен де жақсы, Иранмен де жақсымыз, басқалармен де жақсымыз, қарым қатынасымыз өте жақсы. Сондықтан ол жерде жиналып әскери тараптан әскери қатысуға қатысып жатқандар ол жерде жиналып осы мемлекеттердің көмегімен бір мәмілеге келу. Сириядағы қақтығысты бейбіт жолмен шешу қазір қаншалықты мүмкін? Жалпы бұған қандай тараптар мүдделі, кім бұған қарсы? Енді бұл Сириядағы қақтығыс бір күнде Астананың саммитінде бір күнде шешілетін болды, енді ешкім ондай оны ойламайды. Өйткені ашу бар, ыза бар, қан төгіліс, қанша адам достары бар, бауырлары бар, қанша қан төгілді, қанша адам өлді. Сондықтан бұл жерде бір күндік мәселе емес. Енді осы жерде ең болмаса бір ату қояйық, тоқтатайық деген мәмілеге келсе, одан кейін саяси әңгіме басталады Женевада. Соғысқа қатысып жатқан ана топтар соғысып жатқан тікелей. Әрі олардың артында тұрған ірі мемлекеттер біргелесіп отырып жүрді. Барлығы бас қосады. Сонда бұл жерде бір ортақ бір мәмілеге келетін толық мен сенім бар, Құдай қаласа ол құқығын ескере отырып, әркім құқығын әрине бір мәмілеге келіп, әркім құқығын ескере отырып, жағдайын ескере отырып, бір мәмілеге келетін толық мүмкіндік бар. Сондықтан Астана, егер мынау саммит бәрі жақсы бітсе, өтіп жатқан, онда демек біз тарихта Астана тағы да бір несімен қалады тарихта. Тарихта қалады, дұрыс айтасыз. Енді мына саясаттанушы Ерлан Қарин Тынымбай Мырзаның мынандай бір тамаша сөзі бар екен, мен өткенде естідім. Мына Сириядағы ахуалды қандай да бір келіссөздермен шеше салу мүмкін емес дейді. Себебі онда майдан деп, мысалы екіге бөлетін болсақ, майданда бір тарап пен екінші тарап соғысып жатса, Сирияда қақтығысып жатқан мемлекеттердің саны өте көп ішінара. Біреулердің дерегі бойынша 40 шақты деп айтады, біреулер 60 шақты кәдімгі топтар бір-бірімен қақтығысып жатыр дейді. Сондықтан жай ғана Сирияның бір бөлігінде ғана тыныштық орнататын болсақ дейді, бұл Астанадағы келіссөздердің үлкен нәтижесі деп есептеуге болады дейді. Енді ол Сирияда 40 дейді, 60 дейді, кейде кейбір мағлұматта, кейбір сарапшылар айтады, 100-ге жуық қаруланған топтар. Ол бүгін мынау топқа қосылады, ертең бөлініп кетеді, кейін бір-бірімен соғысып кетеді, кейде бір-бірімен одақ құрады уақытша. Түрлі түсті жағдай. Ал енді оның үстіне ислам мемлекеті деген анау бар. Оның үстіне сырттағы мемлекеттер тағы бар. Әрқайсысының өзінің көмектесіп жатқан адамдары бар, топтары бар, қару жарақ береді, ақша береді, дипломатиялық қолдау көрсетеді. Сондықтан мен мынау Кәкәрінің мырзаның айтып отырғанына толық қосыламын. Егер де осы бірінші қадам болып, Сириядағы мынау қақтығысты тоқтату үшін бірінші қадам осы Астанадан басталса, и сол мәмілеге, ортақ мәмілеге келіп жатса, мен ойлаймын, бұл Астанадан сол жерде Сириядағы қан төгіліс пәлен жылдан бері келе жатқан тоқтатудың бірінші қадамы осы Астана болуға тиіс деп ойлаймын. Ол болады. Башар Асадтың жаңағы үкіметінің мүмкіндігіне тоқталыңызшы. Жалпы қаншалықты дұрыс саясат ұстанып отыр деп ойлайсыз? Енді бұл жерде анандай жағдайға немене әкеліп отыр?
әрине мемлекеттің басқару жүйесінде кемшіліктер болды. Халық енді ол ақмақ емес, қараптан қарасы қару алып шықпайды ол мәселе. Әрине сырттан қол сұғушылар болды, үгіттеген, құттаған адамдар болды, басқа болды. Бірақ мемлекеттің ішінде мәселен, то баяғыда соғыс болды, 73 жыл арабтармен соғыс болды Израильмен. Содан бері төтенше жағдай орнаған сол кезде, төтенше жағдаймен әлі 40 жылдан асса уақыт бір төтенше жағдаймен келе жатыр. Төтенше жағдаймен, чрезвычайное положение дейміз. Ол төтенше жағдай болғанда үйтуге болмайды, бүйтуге болмайды, түсінікті соғыс. Шектеу көп. Соғыс біткенде 40 жылдан асса, 42 жыл ба, 40 жылдан асса соғыс өтіп кетті. Әлі халық төтенше жағдайда өмір сүріп жатыр. Сол дұрыс па мәселен? Әрине дұрыс емес. Ал сонымен қатар ол Сирия көп ұлтты мемлекет. Араб та тұрады, курд та тұрады, түрк та тұрады, друз та тұрады, тағы да дін жөнінде шиит та сонда, суннит те сонда, курдтар сол курдтың өзі үш дінге нетеді, үш дінге бөлінеді. Мәселен ол шиит те бар, суннит те бар, кейін езид деген халық бар олар дін. Ол баяғы зарастристердің тұқымдары. Олар да бар, христиандар да бар, тағы да басқалар да бар. Оның бәрлігі бір шииттің өзі де тағы да бөлінеді. Алавит дейді, тағы да дейді, оның өзі де бөлінеді. Сондай мемлекет сау үшін біз неге мәселе елбасымыз ассамблеяны құрды? Проблема бар ма, халық көп ұлты ма, демек осындай бір орган болу керек ұйым. Сол жерде кішкентай проблема пайда болды ма, орта проблема, үлкен проблема, сол жерде шешіледі. Барып ассамблеяда отырып шешеді, талқыланады, көреді, бетке тар азаматтары бар, қай жерде заң ба, басқа ба қолдайды, қуаттайды. Ол жерде болса көп ұлтты, көп дінді мемлекет болғаннан кейін ол жерде бүйтіп төтенше жағдай орнатып тек таяқпен нетуге болмайтын еді. Мына әрине ол түрлі түсті механизмдері бар, бізден де үйренетін біраз нәрсе бар. Мәселен Сирия бізден талай енді ескі мемлекет болғанмен соның бәрін ескере отыру керек еді. Оның бәрін ескере отыру керек еді. Төтенше жағдай арқылы оның түрлі түсті нелерді бәрін ешкімді кемсітпей, бәрін жағдайын жасап отыру керек еді. Көңілін тауып дегендей, татуластырып дегендей. Ол үлкен саясат. Ол тек айқаймен күшпен ұстап тұруға болмайды дейсіз ғой. Сирия бай мемлекет. Қанша тарихи бір ескерткіштер бар. Сирия, Месопотамия. Ол жердегі мәселен ол мұнайда оларға керек емес, басқа да керек емес. Тұрған жері, жер орта теңізі. Ол жерде мына тек тарихи ескерткіштерді жұртқа көрсетіп туризммен ақ олар былай өмір сүреді. Былай. Тіпті оларға соғысудың қажеті жоқ. Бірақ мені көрмейсіздер ме енді? Осындай бір сыртқы қол сұғу. Мемлекеттің өкіметтің өзінің мемлекеттің қателіктері болды, сырттан қол сұғушылық болды. Одан кейін осындай не болғаннан кейін мынандай өте бір өкінішті жағдайға келіп отыр. Осындай қақтығыстарды еске алған кезде мынадай мәселе ойға келеді еріксіз. Біріккен ұлттар ұйымы деген ұйым бар, халықаралық ұйым. Осындай дәл осы мәселелерді шешуге құрылған ұйым, қауіпсіздік кеңесі. Неге дәрменсіз болып отыр? Біріккен ұлттар ұйымы әрине осындай проблемалар болмасын, екінші дүниежүзілік соғыс сияқты соғыстар болмасын деген немен құрылып отыр. Қауіпсіздік кеңесі бар, онысы Қазақстан биылдан бастап мүшесі оған. Бірақ ол жерде соңғы жылдары біз көріп отырмыз, біріккен ұлттар ұйымының өзінің құқықтық негізі, басқа негізі деформация болып жатыр. Деформация болып жатыр. Ол жерде бір бұрын баланс болатын. Мәселен СССР ұлы мемлекет болғанда, супердержава болғанда баланс болып отыратын, таразға салып мына болады, мына болмайды деп. Қазір ондай жоқ. Сондықтан жерде ұлы державалар қайтадан қосылып бір какой-то шешімге келу керек. Жерде мәмілеге келу керек, ол жерде де мәмілеге келу керек. Міне шешім қабылдадық па, демек осымен жүруіміз керек. Мәселен ол жерде бір бес не ол тұрақты мүшелер ол шешім қабылдайды. Былай жасайық деп оған қарсы сөйлейтін ешкім болмаса сөйтіп кете береді ол мәселе. Сондықтан біріккен ұлттар ұйымында реформа болу керек. Егер келіссөздер нәтижелі болса Женевада не күтеміз? Женевадағы келіссөзден енді бұл жерде егер астанада мәмілеге келе алмаса Женева жиынының қажеті жоқ. Бәрі дұрыс айтады, кілт осы жерде жатыр, қазір астанада болып жатыр. Осы жерде астанада бір мәмілеге келіп жарайды, атуды қояйық, қаруды қояйық, осы жерге мынау сырттан келетін нелер ортамызда тұрсын, тоқтайық соғысты деген мәмілеге келіп соны санатын болса онда Женеваның есігі ашылады. Ал Женевада бұл жерде әскери ғана нелер келеді, соғысқа қатысып отқанда тікелей солар шешетін мәселені. Мынау бітсе бісміллә деп онда Женеваның есігі ашылады, ол жерде саяси кездесу болады.
саяси. Хочет та ял жарайт енді соқ-соқтады. Енді мынау жақсы келешекте болады. Бұл мемлекет қандай болады? Келешек қандай болады? Қалай енді мынау бәрі қиратуына қиратып алдық? Ол қалай қалпына келтіреміз? Халықты қалай қайтадан орнына келеміз? Мемлекет құрылымы қандай болу керек? Болашағы қандай болу керек? Өйткені әртүрлі талаптар бар. Анау айтады, басшы әсет кетсін дейді. Ол айтады, мен халық сайлауға неге кетуім керек дейді. Ол да уәж. Сонда ол жерде бір-біріне ультиматум қоймай, саяси мәмілемен, саяси системамен саясатқа сүйеніп отырып, ол жерде Сирияның мемлекет етіп, болашағын, келешегін белгілеу керек. Одан кейін пісмала деп, үшінші, төртінші этаптар кете береді. Бірақ бірінші Астана. Камал Айзамұлы, уақыт бөліп, арнамызға сұхбат беріп, келелі ой айтқаның үшін сізге алғысымды айтамын. Эфирде эксклюзив бағдарламасы, Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын, бізде қызықты ақпараттар өте көп.